Семейде төтенше жағдайлар жөніндегі басқарма жылу маусымын қорытындылады. Басқарма жетекшісінің ақпаратына сәйкес, өрт оқиғалары былтырғы жылмен салыстырғанда биыл 9%-ға төмендеген дегенмен, өрт салдарынан иіс тиіп, уланғандар мен көз жұмғандар да бар. Төтенше жағдайлар жөніндегі басқарма мамандарының статистикалық мәліметтеріне сүйенсек, таяуда ғана аяқталған жылу маусымында шыққан өрттің 80%-ы тұрғын үй секторында орналған. Басқарма жетекшісінің ақпаратынша қаланың аумағында 38433 жеке тұрғын үй бар. Үй иелерінің көбі әлі де жылыту пештері мен электр құралдарын дұрыс қолданбайды. Салдары да жоқ емес. Затопители берут с 15 апреля, 17 октября. 17 қазан мен 15 сәуір аралығындағы жылу маусымы барысында 165 өрт оқиғасы тіркелді. Былтыр 182 өрт оқиғасы тіркелген болатын. Яғни бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 9%-ға төмен. Өрттің негізгі шығу себебі жылыту пештерін орнату мен электр құралдарын пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамау және отқа абай болмау. Сонымен қатар мас күйінде темекі шегу. Ал иісті булану жағдайларына қысқы уақытта мұржалардың тазаланбауы мен пештің тартпау себеп. Бұл ретте сала мамандарының басты міндеті оқыс оқиғалардың алдын алу. Жылу маусымында атқарылған жұмыстардың нәтижесі бойынша төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлерімен 14333 жер үйі тексерілді. 11 жер үйдің иесіне өрт қауіпсіздігі шаралары туралы ұсыныстар берілді. Өткен жылу маусымында өрт салдарынан көз жұмған адамдардың саны артқан. Осыған қатысты 7 факты тіркелген. Адамдардың мерт болуына түрлі жағдайлар себеп болған. Атап айтқанда, ішімдік ішу салдарынан 2 адам, төсекте шылым шегудің нәтижесінде 4 адам, ал өрт қауіпсіздігі ережесін бұзу салдарынан 1 адам көз жұмған. Сонымен қатар, биыл Семейде иіс тиіп уланудың 28 фактісі тіркелген. Нәтижесінде жиыны 48 адам зардап шеккен. Гүлназ Қаукен, Сәуле Байғалиева, Семей телеарнасы.